Қайырлы күн, құрметті көрермендер! Сіздермен бірге Тілдарын облыстық тілдерді оқыту орталығының оқытушысы Сайран Тұрсынбайқызы. Добрый день, уважаемые зрители! Вместе с вами преподаватель областного центра обучения языкам Тілдарын Сайран Тұрсынбайқызы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – мінез. Тема нашего сегодняшнего урока – характер. Жаңа сөздермен танысамыз. Познакомимся с новыми словами. Мінез – характер. Мінез – характер. Ақылды – умный. Ақылды – умный. Адал – честный. Адал – честный. Тиянақты – аккуратный. Тиянақты – аккуратный. Мейірімді – добрый. Мейірімді – добрый. Ақкөңіл – доброжелательный. Ақкөңіл – доброжелательный. Белсенді – активный. Белсенді – активный. Енжар – пассивный. Енжар – пассивный. Сыпайы – вежливый. Сыпайы – вежливый. Сабырлы – спокойный. Сабырлы – спокойный. Қарапайым – скромный. Қарапайым – скромный. Еңбекқор – трудолюбивый. Еңбекқор – трудолюбивый. Жалқау – ленивый. Жалқау – ленивый. Сенімді – уверенный. Сенімді – уверенный. Сенімсіз – неуверенный. Сенімсіз – неуверенный. Жомарт – щедрый. Жомарт – щедрый. Қырсық – упрямый. Қырсық – упрямый. Озбыр – наглый. Озбыр – наглый. Енді осы тақырыпқа байланысты мәтінді тыңдаңыздар. А сейчас прослушайте, пожалуйста, текст к новой теме. Біздің бөлімде үш қызметкер жұмыс істейді. В нашем отделе работает три сотрудника. Олардың мінездері бір-біріне ұқсамайды. Их характер не похож друг на друга. Сәуле – бас маман. Сәуле – главный специалист. Оның жасы 23-те, ей 23 года. Ол өз ісіне тиянақты, жауапкершілігі мол. Она аккуратная и ответственно подходит к своей работе. Өте сабырлы, ақылды, мейірімді қыз. Очень спокойная, умная, добрая девушка. Андрей менеджер. Андрей менеджер. Оның жасы 25-те, ему 25 лет. Ол белсенді, еңбекқор, сенімді, білімді қызметкер. Он активный, трудолюбивый, надежный, знающий сотрудник. Айгүл сарапшы. Айгүл эксперт. Оның жасы 30-да, ей 30 лет. Жұмысына жауапты, сыпайы, адал, беделді маман. В работе ответственный, вежливый, честный, авторитетный специалист. Осымен кезекті сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше. На этом очередной урок закончен. До следующей встречи.